Бүгін міне таң атты, нұрын шашып шығыстан, әлсін-әлсін ақ күннің сәулесінен сыр ұшқан. Бүгін міне таң атты, оянғандай кен өлкем, көрінбейді кешегі түнде тұрған көлеңкем. Әппақтанды көнілсіз атырамыз неге біз, тұрған кезде жер нұрлы, езу тартып төбеміз. Бейбіт күннен береке, жаңа таңнан жақсылық күткен ағайын, армысыздар, әрбір жұмыс аптасы тек сәттілікке толы болғай. ТДК Хрейк арнасының шымылдығын ашатын қайырлы таң ақпаратты сазы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Ассалауму алейкум, құрметті көрермен. Кереметтей көңіл күй сыйлау үшін өздеріңізбен қайта қауыштық ағайын. Бүгінгі күн жағымды жаңалықтарға толы болғай. Ең бастысы әр таңдарыңыз қайырлы болсын. Бүгін күн дүйсенбі, шілденің 10-шы жұлдызы. Сіздермен эфир тізгінде әріптесім Ақбаян Мұратқызы және мен Есбол Төлеміз. Есбол, ең басты артық салмақтан арылудың жолы ол жаттығу. Және де біз келесі кезекті таңғы жаттығу айдарына ұсынамыз. Біздің таңғы жаттығуымызда Art Dance B студиясы. Ендеше біз бастаймыз. Қайырлы таң көрермендер, сіздермен бүгін жаттығу жасайтын Art Dance B студиясы. Сіздермен бірге болған Art Dance B студиясы, сау болыңыздар! Киви жемісінің отаны Қытай елі болып саналады. Бірақ бүгінде бұл жеміс әлемнің көптеген елдерінде өсіріледі. Кивидің 84%-ы судан және ақуыздан, майлар мен көмірсулардан тұрады. Жеміс калориясы аз болғанмен құрамындағы микроэлементтер мен дәрумендер адам ағзасына өте пайдалы ақпаян. Киви жүрек қан тамырлары және қатерлі ісік ауруларының алдын алады. Оның құрамындағы микроэлементтер қылтамырларды бітеп, тромбоз және атеросклероз секілді аурулардың алдын алады. Және де адам ағзасындағы артық тұздарды шығарып, бүректегі тастың пайда болуын болдырмайды. Айта берсек, кивидің пайдасы мен қасиеттері мол, оны келесі бейнезіктен тамашалай аласыздар.
Киви Қытайда және қиыр шығыстың басқа да елдерінде өсірілетін, сондай-ақ Францияда, Италияда, Жаңа Зеландияда жерсіндірілген өсімдік, және оның ұсақ түк басқан, үлкендігі алхорыдай, қабағы күңгірт қоңыр жемісі. Елімізге кейінгі жылдар әкелінетін болды. Білінбеген киви құрғақ, сырты бұжыр, қысып көргенде серпімді, хош иісті болуы керек. Хош иісі болмаса, оның білінгені. Ең дұрысы, сол пісін кремегенін алып, екі тәулікте жетілдіріп тұтынған жақсы. Киви негізі өнім емес, оның жемісі кондитерлік дәм қосар ретінде пайдаланған тиімді. Сонымен қатар, киви жеңісін алыңыз да екіге бөліңіз. Оның ортасында тұрған әдемі жұлдызшаны байқадыңыз ба? Бұл сұлулығы мен махаббатын тарту етіп тұрған Михо тау гүлінің бейнесі. Киви дегеніміз бұта түрінде кездесетін антинидия тұқымына жататын мәдени деликатесы актинидия. Талдың бұталарындай болып өсетін актинидияның отаны ол Қытай. Қытай халқының арасында кивидің сыртқы қабықшасының түкті болуына байланысты маймыл шабдалысы деген де атау бар. Жабайы түрде өсетін актинидияны жемісінің салмағы алғашында небәрі 30 грамм ғана болатын, массасы 100 граммға ғана жетеді. Тек қана массасында айырмашылық болып қоймай, ерекше тәтті дәмге ие болды. Осылай киви соңғы 30 жылда әлемдік жеміс-жидек нарығын жаулап алды. Киви нарыққа шыққан соң көп өтпестен шырынды жемісі мен хош иісінің арқасында әлем халықтарының асқазанын оп-оңай жаулап алып, кең танымалдылыққа ие болды. Кивидің құрамында өте көп С дәрумені бар. Мамандардың айтуынша, кивиді жиі ауызға алып тұрар болсаңыз, ағзаға инфекцияның таралуын тежеп, иммунды жүйені нығайтып, жүрек, қан тамырлар ауруының алдын алып, ағзаның қатерлі ісікпен күресуін арттырып, жүйке жүйені жақсартады екен. Басқа жемістерден айырмашылығы оның консервілеуде бүлінбеуі. Сондай-ақ жеміс е дәруменіне өте бай. Киви бұл пайдалы асық қана емес. Сонымен бірге косметикалық дәрі-дәрмек. Тазаланған кивидің қабығын лақтырып тастамаңыз. Олардың ішінен тұлға үшін масканы жасауға болады. Киви шырыны теріні сергітіп, жасартады. Сыр сақтау әрі басқалардың сырын құрметтеу толығымен ерік жігерге және ақыл ойға байланысты. Жігерсіз адамнан сыр сақтауды талап ету әбестік, және де өзінің не істеп не қойғанын топшылай алмайтын адамнан сыр сақтауды күту мұның өзі де бекершілік. Иә, расымен де жүрегінде иманы берік, көзі ашық және көкірегі ояу адам екінші мәрте алданбайды. Ал сіз қалай ойлайсыз, құрметті көрермен? Сыр сақтай білеміз бе? Психологымыз не дер екен? Келесі бенезіктен бірге білейік. Әйелдер сыр сақтай алмайды. Бұл аксиома. Дегенмен олар әр естіген әңгімесін біраз уақыт болса да, ішінде бүге тұратыны анық. Ендеше сол уақыттың мөлшерін білесіз бе? Оны анықтау үшін шетелдің психологтары сынақ өткізіпті. Оған 3200 әйел қатысқан. Нәтижесінде бұрымдылар өзгенің құпиясын 32 минут артық сақтай алмайды деген шешімге келіпті. Алайда біздің психологтар бұл тұжырымды әйелдер қауымына жағылған күйе деп есептейді. Олардың айтуынша, сыр сақтай алмау дерті жалпы адам баласына тән қасиет екен. Адамның сыр бөлісетін кісі басқа біреудің ар-ұждан сыйлай білетін, әрі оның намысын таптамайтын аса сенімді, әрі құпияны сақтайтын, яғни өз намысын қорғай алатын адам сыр сақтай алады деп айтамыз. Яғни сыр дегеніміз алтын сандық деп айтамыз. Егер адам сенімсіз кісіге сыр айтпауы қажет. Егер сыр айтылған сыр адамның ішінде қалатын болса, бұл адамның бойындағы ерік жігерінің мықты екені, рухының мықты екенін дәлелдейді. Немесе сырын жұртқа айтып салған адамға тағы сыр айту, ол әлгі адамның ақылсыздығы мен сырлас таңдаудағы адамның өзінің әлсіздігін көрсетеді. Жүрегінде иманы берік, көзі ашық, көкірегі ояу адам екінші мәрте біреуге сырын айтпауы қажет. Қаламыздағы мерейлі отбасы 2017 облыстық ұлттық байқауы қорытындысы шықты. Облысымыздағы 26 үлгілі отбасы қатысқан шара тартысты қызу түрде өтті.
Яқпаян жинымпаз атанған отбасы республикалық кезеңге жолдам алды. Отбасылы құндылықтарды ұлықтайтын бұндай шара алда да жалғасын таба бермек. Ал абыройлы атаққа кім лайықты болды? Мұны келесі бейнезіктен біле аласыздар. Астана күніне орай Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрында «Мерейлі отбасы 2017» ұлттық байқауы облыстық кезеңінің жеңімпаз жүлдегерлерін марапаттау рәсімі болды. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен ұлттық салт-дәстүрді және отбасылық құндылықтарды насихаттау мақсатында осымен 4-ші рет ұйымдастырылған сайыстың Орал қаласы мен аудандарындағы іріктеу кезеңдеріне барлығы 129 отбасы қатысып, солардың ішінен 26-сы облыстық байқауға жолдама алған болатын. Әр ауданнан және қаладан 2-2 семьядан қатысып отыр, сонда не барлығы 26 отбасы қатысып отыр осыған. Өздеріңіз білесіндер, 2015 жылдан бастап президентіміздің ұсынысымен мерейлі отбасы байқауы біздерде қазір жүзеге асырылып отыр. Жылда осы байқауды өткізгенде бірінші аудандық кезеңін өткізіледі, қалалық кезеңі бүгін біздер бүгінгі таңда облыстық кезеңін өткізіп отырмыз. Ертең бас жүлде алған отбасы біздерде Астанаға барады, осыдан жолдама алды. Біздер жан-жағынан қарадық отбасыларды, егер бұрын тек қана мұғалімдер, ұстаздар отбасылары болса, сосын мәдениет саласында отбасылар болса, біздер биыл көбірек көңіл аудардық жұмыс жасайтын отбасыларға. Өңірлік кезең қорытындысында Жәнібек ауданынан келген Чукиндер отбасы бас жүлдені жеңіп алды. Әуелден өнер қонған шаңырақта отағасы марқұм Ғаділ Чукин мамандығы мал дәрігері болғанымен, кейін Ұзын Көл орта мектебінде музыка пәнінен дәріс берді. Ал отанасы Жаңылсын Есенқызы осы білім ордасында орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі ретінде 30 жылдан астам уақыт бойы ұстаздық етіп келеді. Әрі мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары. Екі ұл, үш қызды қанаттандырған ерлі-зайыпты Чукиндер 1993 жылы отбасылық ансамбль құрып, өз өнерлерімен ауыл аймаққа танымал болды. Түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарды да иеленді. Қайырымдылық істерден де шет қалмайтын Чукиндер енді Астана қаласында өтетін «Мерейлі отбасы 2017» ұлттық байқауына әзірленетін болады. Облыстық кезең қорытындысында сондай-ақ Тасқала ауданынан келген Қойшыбаевтар бірінші, Зеленовты Халеловтар екінші, Теректілік Қуанышқалиевтер үшінші орынға ие болды. Басқа да отбасылар түрлі аталымдармен марапатталды. Мынау бүгін біз Жәнібек ауданы Тау ауылынан Орал қаласына мерейлі отбасы сайысына қатысып келіп отырмыз. Біз ауданнан 26 жанияның ішінен осы екі жанья жүлделі атанып, біз татулығы жарасқан жанья атағын алып, бүгін мында келіп осында қатысып отқан жайымыз бар. Біздің жанямыз 1986 жылы құрылды. Мынау жолдасым Бақтыгереева Гүлшахират осы батыс Қазақстан осы Жалпақтал ауданы Талтапан деген ауылынан. Біз жанямызбенен екі ұл бір қыз тәрбиелеп, қазір ұлымыз ұяда, қызымыз қияда. Екі ұл мен бір қыздың үш немере бір жиен сүйіп отқан жайымыз бар. Өткізіп отқан осындай шараны ұйымдастырып отқан батыс Қазақстан әкімшілігіне, ішкі саясат үйінісіне баршасына табыс тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, осындай ұлағатты және жасай берсін, еліміз бірлігі жасай берсін, аманшылықта болайық. Рахмет баршаңызға да. Бала ерте жату керек. Неге? Себебі оның өсу гормоны ұйқының 4-ші кезеңінде басталады. Яғни бала 21:00-де жататын болса, шамамен 00:30-да оның өсу гормоны қарқынды түрде жұмыс жасайды. Ал бала өте кеш жататын болса, бұл гормонның түзілуіне уақыт жетпей қалады. Яғни бұл баланың өсіп жетілуіне өте зиян. Сонымен қатар осындай зерттеулерге қарайтын болсақ, уақытылы ұйықтайтын балалар сабақта да сергек, зейінді әрі ақпаратты тезірек есте сақтай алады екен. Сонымен қатар уақытылы жататын балалар ересек кезінде Альцгеймер ауруына шалдығудан сақтанады екен. Бала ерте жату керек. Неге? Себебі оның өсу гормоны ұйқының 4-ші кезеңінде пайда бола бастайды. Яғни егер бала 21:00-де ұйқыға кетсе, шамамен 00:30-да оның өсу гормоны қарқынды жұмысқа кіріседі. Егер бала өте кеш жататын болса, онда бұл гормонның түзілуіне уақыт жетпей қалады.
яғни бұл оның өсіп жетілуіне өте зиян. Сонымен қатар осы салада жүргізілген сынақтарға қарасақ, дұрыс ұйықтайтын балалар сабақ уақытында да зейінді, материалды да тезірек есте сақтайды екен. Уақытылы жатып жеткілікті ұйықтайтын балалардың ересек кезінде Альцгеймер ауруына шалдығу қаупі төмен. Баланы қалай ерте жатқызуға болады? Бала ерте жату үшін үйдегілердің барлығы да ерте жату керек. Бала өзі төсекке жатқан соң үйдегі қыбыр-жыбырды естісе, ол әлі де ояу жүруге болады деп ойлайды. Сол себепті үйдегілердің барлығы өздерінің күн тәртібін өзгертулері тиіс. Балаға жатар алдында кітап оқу ерте жатуға көндірудің тағы бір тәсілі болып табылады. Бірте-бірте ол ата-анасы оған кітап оқытса, ұйықтайтын уақыт келді деген санадан тыс нұсқауға көнетін болады. Баланы ұйқыға дайындайтын тағы бір тәсіл пәтердегі жарықты көмескілеп қою. Психологтардың пікірінше, шамның сарғылт түстес жарығы адамның жүйкесін тыныштандырып, ұйқыға қарай бейімдейді. Тағы бір кеңес: түнде барлық гаджеттерді сөндіріп, баланың көзіне түспейтін жерге қою. Түнде оларды қайта-қайта қосып, тексеріп, оқып, хат жазу сияқты бітпейтін істер балаға үлгі болмайды. Олар сіздердің әрбір істеріңізді бағып отыратынын, қажет кезінде қайталайтынын естен шығармаңыз. Спорт туралы да ұмытпаңыз. Кешке жаттығуға баратын балалар жылдам ұйықтап қалады. Осы ережені есте ұстаған абзал. Бала күнінде ерте ұйықтайтын балалар болашақта өздеріне сенімді, дені сау болып өсетінін, әрі эмоционалды тұрғыдан жақсы жетілетінін ұмытпауымыз керек. ТДК Хрейк арнасымен бірге оянған ағайынға қайырлы таң дейміз. Ұйқыларыңыздан оянсаңыздар, жұмысқа қамданып, қою шайларыңызды демдеп, таңғы жаттығу жасап, қайырлы таң бағдарламасын тамашалай отырыңыздар. Осындай керемет көңілгемен біз бағдарламамызды онан әрі жалғастырамыз. Келесі кезекте қазақтың салт дәстүрі айдары. Дәстүрімізді ұмытпай, ұлықтай жүрек ағайын. Қазақ халқында дүние есігін жаңадан ашқан сәбиге 40 күн толғанда 40-нан шығару деген көпке танымал салтты жасайды. Халықтың бұрыннан келе жатқан түйсігінде дүниеге келген сәби 40 күннің ішінде айналадағы ортаға бейімделіп, жүйке жүйесі қалыптаса бастайды. Адамдардың дауысына, айналада болып жатқан құбылыстарға деген сезімталдығы пайда болады. Бұл сәбидің жүйке жүйесі қалыптасып, айналасына бейімделгенін көрсетеді. Анасы немесе үйдің үлкен әжесі жас сәбиді 40 күн бойы суға шомылдырады. Жас келіндер мен жасы кіші аналар оның жанында болып тамашалайды. Шомылдыру үшін дайындалған суға бірінші күні тұз, екінші күні сабын, үшінші күні хош иісті шөп қосып кезек-кезек шомылдырады. Тұзды суға шомылып өскен баланың денесі шымыр болып, кішігірім жарақаттарға қатты қиналмайды. Сәбиді шомылдыруға арналған ыдысқа үлкен ағаш қасықпен 40-41 рет су құйып, ізгі тілектерді айтады. Сосын суға адалдық пен пәктіктің белгісі ретінде күміс бұйымдар салынады. Перзентіміз өскенде малды болсын деп малдың асықтарын салады. Күнің күмістей жарқырап, 30 омыртқаң жылдан бексін, 40 қабырғаң тез қатайсын деген тілектер айтып, сәбидің басынан бастап 40 қасық су құяды. Көңілің мен пейілің сүттей таза ақ болсын деп суға сүт қосады. Шомылдырып болған соң баланың шашы мен тырнағын алып, тырнағын адам аяғы баспайтын жерге көміп, шашын ақ матаға салып орап қояды. Одан кейінгі кезеңдерде шашын алса, адам аяғы баспайтын, жүрмейтін жерлерге тастаған немесе жерге көміп қойған. Суға салған күміс бұйымдарды жақсы тілектер мен тілеулес болған ауыл келіндеріне үлестіріп береді. Қырқынан шыққан баланың алғаш киген көйлегін көптен құрсақ көтер алмай жүрген келіндерге жұғысты болсын деген ниетпен ырымдап береді. Құмырсқа әлемде ең көп тараған жәндіктердің бірі. Қазақта құмырсқадай құжынаған, құмырсқадай қажырлы, әрі құмырсқадай еңбекқор деген тіркестер бекер айтылмаған. Яқ баян, құмырсқаның біз білмейтін қызықтары өте көп. Оны ғалымдар зерттеп, бұқара халыққа жеткізіп отыр. Сіз білесіз бе, жер бетіндегі ең ежелгі жәндік құмырсқа болып табылады. Осындай бір қызықты деректер тастардың арқасында анықталып, көпшілікті таң қалдырды. Ғалымдардың пікіріне сүйенсек, олардың қаншама ғасырдың ширегінде өзгермей келуі физикалық және қоғамдық жанданудың әсерінен. Демек, құмырсқалар кез келген дүниені қорек көзіне айналдыру мен өндірісті жүргізіп кетудің жолдарын жетік меңгерген бірден-бір тіршілік иесі болып саналады. Олардың шындығында физикалық қуаты орасан болғаны соншалық, өздерінен 100 есе үлкен затты еш қиналмай тасымалдай береді. Құмырсқалардың ұясында бәрі өз орнымен, белгілі бір дәрежелермен, яки жүйелермен іске асады. Біреулері сауда-саттық қатынасын реттеп, күн тәртібіне қойып жатса, енді екіншілері қорғау қызметінің барысымен күзетте тұрады. Ал үшіншілеріне ұрпақ жалғастыру мен аналық құмырсқаларға күтіммен қарау міндеттелген. Ал тіпті кейбірі мал шаруашылығымен тұрақты айналысады. Құмырсқалар топтанып өмір сүреді. Олардың өмір сүретін ортасын, яғни илеуді бұзуға
алуға болмайды. Халқымызда осындай ырым бар. Және де бір тәуліктің ішінде илеудегілер 10 мыңнан 30 мыңға дейін зиянды жәндіктерді жоятын көрінеді. Егістігіңіз болса, бұл таптырмас көмек. Кейінгі кезде құмырсқа жейтін халықтардың да барын естіп жүрміз. Мысалы, Азияның оңтүстігінде тұратындар мен мексикалықтар сөйтеді екен. Бұл елдерде құмырсқадан арнайы дәмді тағамдар әзірлейді. Құмырсқа жайлы қызықты деректері өте көп. Күнделікті өмірде өзінен екі есе үлкен дәнді арқалайды да жүреді, тыным таппайды. Өте бейнеткеш. Сезім мүшелері қатты дамыған. Егер жерде 10 дән жатса, оны көрген құмырсқа өзімен бірге тағы да 10 серігін ерте келеді екен. Құрметті көрермендер, осымен таңғы бағдарлама өз жұмысын қорытындылайды. Ақтанда амандықпен жүздесейік ағайын. Бүгін 10-шы шілде сәттіліктерін жалғасы болсын. Аман сау болыңыздар. What the Life жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қайырлы таң бағдарламасының ресми серіктесі. Суды үй жағдайында тазарту. Әрқашан тек балғын су. Біздің мекен жайымыз Қызылжар көшесі 9А. Анықтама үшін мына телефондарға хабарласыңыз. 25-88-85, 8-778-227-34-84, 8-705-571-47-04. Тоқты! Сізге ғашық болып, сіз үшін адамдардың өзін жоғалтуы өте оңай. Сіз сондай, оңай жолмен өзіңізге адамдарды тез бауырап аласыз. Торпақ! Сіз төсектен тұрмай жатып, өзіңізді бұл әлемнің билеушісі ретінде сезінесіз. Бүгін сіз өзіңіздің қалағаныңызды орындата бастайсыз. Егіздер! Сіздерге бүгін іздеу салынды. Я-я, сізге! Әлемдегі ең әдемі, көрікті адамның жүрегін ұрлағысы келгендер сізді іздеп жүр. Шаян! Сіз бүгін әдемі күлкіңізбен әлемді аяғыңызға құлатасыз. Таңғасыңызды ішкен соң, әдемі күлкіңізбен әлемді жылытуға кірісіңіз. Арыстан! Бүгін сізге тағы да сүйгеніңіз махаббат сезімін дәлелдейді. Бақыттан басыңыздың айналғаны сонша, бүгін қай күн екенін де ұмытып кетесіз. Бикеш, бүгін сіздің ғажап түсіңіз орындалмақ. Бәрі хэппи-эндпен аяқталады. Дайын болыңыз. Таразы, бүгін сіз керемет көңіл-күймен жүресіз. Өйткені сіз ешкімнен көмек сұрамайсыз. Өзіңіздің дегеніңізге өзіңіздің қайсар мінезіңіздің арқасында жетесіз. Және бүгін көптен жете алмай жүрген арманыңызға қол жеткізесіз. Сары шаян. Осы уақытқа дейін қанша қиындықта жеңіп келгеніңізді еске алыңыз. Осынша қиын жолды артқа тастап, әлі аяғыңызда тұрсыз. Мына алдағы сәл қиындық олардың қасында дым емес. Шаршамаңыз, бәрі жақсы болады. Мерген. Сізді бүгін ешкімде, ештеңе де тоқтата алмай, алға қойған мақсатыңызға тіке тоқтамай жетесіз. Тау ешкі, бүгін сіз сондай көркейе түсесіз. Сіздің керемет сұлу жүзіңізге ғашық болушылар өте көп болады. Комплимент естуге дайын болыңыз. Суғиғыш, бүгін сіздің көңіліңізге ештеңе де әсер етпейді. Күніңіз бір қалыпты, жақсы өтеді. Балықтар, бүгін сізге не айтса да, артыңызға қарап, оларға жауап беремін деп басыңызды ауыртпаңыз. Сіз не жасасаңыз да, оның арты жақсы болмақ.